Баршаңызға сәлем, есімім Назира, каналыма қош келдіңіз. Бүгін лаваш пен сырдан жасалатын өте жылдам 10 минуттың ішінде дайын болатын таңғы астың рецептісімен бөлісемін. Видеомды соңына дейін қарап, менімен бірге осы тағамды міндетті түрде жасап көріңіз. Жасалу жолы оп-оңай, қарапайым, кез келген адам, даже кішкене баланың да қолынан келеді. Ол үшін мен 3 жұмыртқаны суға қайнатып, терканың ірі жағынан өткізіп алдым. Ірімшікті терканың майда жағынан өткіздім. Кішкене укроп турадым. Және оның үстіне кішкене майонез, 1-2 ас қасықтай майонез қосып жібересіздер. Сосын жақсылап тұрып араластырамын. Енді шай қасықтың ұшымен ғана кішкене тұз алып тұз қосып жіберем. Жарты шай қасық қарабұрыш. Тұзын көп қоспаңыздар. Егер сіздің сырыңыз, ірімшігіңіз тұзды болса, онда тұзды көп қосудың қажеті жоқ. Мінекей начинкамды дайындап алдым. Ендігі кезекте осы лавашты 4-4 етіп, қайшымен кесіп дайындап алдым. Менде бұл жерде 2 лаваш кетті. Енді осы лаваштың үстіне бағанағы дайындап алған начинкамды жағамын жұқалап. Сосын ораймын. Трубочка сияқты етіп орайым. Міне дәл осылай. Менімен бірге міндетті түрде жасап көріңіз. Өте дәмді тағам. Ой пікіріңізді комментарий бөлімінде қалдырып қойыңыз. Лаваштың бүкіліне осылай ішіне начинканы салып, бәрінен осындай трубочка жасап аламын. Менде осы лавашпен жаңағы начинкамнан 12 штук шықты. Енді 2 жұмыртқаны шұңқырлау ыдысқа жарып жіберемін. Өте жылдам дайын болатын таңғы ас және жеңіл. Асқазанға жұмыртқаны осылай жақсылап араластырып аламын да, бағанағы жасап алған трубочкаларымды жұмыртқаға аунатып алып, тавада қызып тұрған ыстық майға қуырып алатын болам. Осылайша аударып отырып, барлық жағын қызартып қуырып аламын. Өте керемет дәмді тағам. Жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Үйдегі бар затпен жасай салуға болады. Көп нәрсеге қажет емес бұл тағамды дайындау үшін. Мінекей мен трубочкаларым дайын болды, күшті болып қуырылды. Өте керемет дәмді. Негізінде бұл начинканың арасына кішкене чеснок қосып жіберсеңіздер болады. Егер чеснокты жақсы көрсеңіз, 1-2 түйір чеснок қосып жіберсеңіз, майдалап терканың майда жағынан өткізіп, немесе майдалап турап, вообще дәмі күшті болады. Мінекей керемет. Қараңыз, қандай керемет. Міндетті түрде жасап көріңіз. Видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, менің каналымды қолдағаныңыз үшін көп алғыс. Осылай менімен бірге міндетті түрде жасап көріңіз. Асыңыз дәмді болсын. Менің каналымнан алыстамаңыз. Менің каналымда күнделікті дәмді рецепттер шығатын болады. Сау саламатта болыңыз.